Жалғастырамыз. Үгіт-насихат жұмыстарының аяқталуына 2 күн қалды. Бүгінгі есеп бойынша ауыл әкімі болуға үмітті 52 кандидат қалды. Сайлауалды жұмыстар қалай жүріп жатыр? 25-і күні болатын сайлауға өңіріміз дайын ба? Биылғы сайлаудың ерекшелігі қандай болмақ? Тақырып турасында келесі бейне материалда. Ауыл әкімдерін халық сайлайды. Бұл бір жағынан демократияның көрінісі болса, екінші тұстан жаңашылдықтың сипаты. Биылғы өзгеше сайлауға түсетін кандидат 25 жастан асқан, сотталмаған Қазақстан Республикасының азаматы болуы шарт. Сондай-ақ жоғары білімі мен еңбек өтілі де ескеріледі. Республика бойынша ауыл әкімдерін сайлауға халықтың 40% қатыспақ. Соның ішінде Атырау өңірі бойынша 44 000-нан астам ауыл тұрғыны сайлауға қатысатын болады. Қазіргі уақытта сайлаушыларға назарына шақыру билеттері жеткізілуде, оларға телефон арқылы да бағаналдай кейбір комиссиялар ұйымдастыруда хабарландырулар беріп жатыр. Қазіргі уақытта сайлаушылардың тізімдері нақтылануда. Бүгінгі күнмен жергілікті атқарушы органдар сайлау өтуге 20 күн қалғанға дейін сайлаушылардың тізімін акт бойынша береді. Біз бұны алдық. Қазіргі уақытта 44 305 сайлаушы тізімге енгізілген. Учаскелік сайлау комиссияларымен тізімді нақтылау жұмыстары жүруде. Қазақстандықтардың саяси мәдениеті мен санасының деңгейін көрсететін науқанды облыс бойынша 150-ге жуық байқаушы жіті назарда ұстайды. Сайлауды ұйымдастыруға 236 учаскелік сайлау комиссиясының мүшелері қатысады. Жауапты мамандардың айтуынша, бұл сайлау өзге сайлаудан өзгерек. Жалпы сайлаудың ерекшелігі, ең бірінші бұл бізде президенттің жалпы бастамасымен болған заңда өзгерістер. Оны өздеріңіз білесіздер, бұрын әкімдерді мәслихаттар жанама түрде сайлайтын депутаттар, енді қазір жергілікті жерде сайлаушылар тікелей сайлайды. Бұл бірінші ерекшелігі. Екінші ерекшелігі, бұрын кандидаттыққа тек қана аудан әкімі ғана бағанағыдай ұсынатын еді кандидатураны әкімдікке. Енді бұл жерде саяси партияға да беріп отыр мүмкіндікті. Бұл жерде Қазақстан Республикасының азаматтарын өзін ұсыну арқылы да беріп отыр. Егер ол екеуі де болмаса, онда аудан әкімі, қала әкімінде де бағанағыдай мүмкіндігі бар. Тағы бір ерекшелігі, бұл енді бұл пандемия жағдайында өтеді. Сондықтан да сайлауды біз қауіпсіз түрде ұйымдастыру керекпіз. Бұл біріншіден сайлау процесіне қатысушылардың, сайлау комиссиясының бағанағы денсаулығы, екіншісі сайлаушылардың, байқаушылардың денсаулығы. Сондықтан да бұл мәселе бойынша біз жұмыстар жүргізіп жатырмыз. 25 шілде күні өтетін сайлауға облыс тұрғындары белсене атсалыспақ. Нұрсұлтан Жексенбай, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.